Диалектика жалпы әмбебап байланыспен даму туралы кең тараған және терең ілім. Бұл анықтамада диалектиканың негізгі екі принципі барлық құбылыстардың жалпы әмбебап қағидасы және даму қағидасы қамтылып көрсетілген. Диалектиканы категорияларсыз елестету мүмкін емес. Категориялар деп философиялық түсініктерді атайды. Философиялық категориялардың өзге ғылымдар түсінігінен айырмашылығы философиялық категориялардың ғылыми танымның барлық салаларында қолданатын әмбебап түсінік болуында. Диалектиканың өзі объективтік диалектика және субъективтік диалектика болып екіге бөлінеді. Объективті диалектика бұл дамушы дүниенің диалектикасы. Субъективтік диалектика болса, бұл диалектикалық ойлау. Егер диалектиканы қандай да бір құбылысты түсіндіру үшін немесе жаңа білім алу үшін дамудың жалпы теориясы ретінде пайдаланатын болсақ, біз онда оны таным қызметінің әдісі ретінде қолданамыз. Диалектикаға қарама-қарсы әдіс метафизика болып табылады. Метафизикалық ойлау әдісінің ерекшелігі түрлі проблемаларда шындық құбылыстарын талдау кезінде тұтастық құрамындағы қайсы бір сәттерді абсолюттендіруде бір жақтылықта абстрактілікте жатыр. Метафизика өзінің классикалық түрінде заттар мен құбылыстардың өзара байланысын және өзара тәуелділігін теріске шығарады. Метафизиканың айрықша формалары олар догматизм және эклектика. Догматизм бәрінен бұрын даму принципін жоққа шығарады. Ақиқаттың жағдайға, орынға, уақытқа тәуелділігін мойындамайды. Эклектика болса, бір түрлі әсіресе қарама-қарсы көзқарастарды, идеяларды, принциптерді және теорияларды сақтауды білдіреді. Диалектика жүйесінің элементтері категориялар, принциптер және заңдар. Гегель диалектиканың үш сағын бөліп қарастырған. Олар мыналар: сандық және сапалық өзгерістердің өзара ауысу заңы, қарама-қарсылықтардың бірлігі мен күрес заңы, терістеу заңы.